Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы білімді басқару, қарастырылатын сұрақтар, білімді басқару және корпоративтік жады, ОМС жүйелері, ОМС болсын ерекшеліктері. Білімді басқарудың бірден бір шешімі бұл корпоративті жады. Жады ұғымы, яғни corporate memory, ол адамның жадына ұқсас, алдыңғы тәжірибені қолдануға және қателіктерді қайталамауға мүмкіндік береді. Корпоративтік жад кәсіпорынның әртүрлі дерек көздерінен алынған ақпаратты тіркейді және бұл ақпаратты мамандарға өндірістік мәселелерді шешу үшін қолжетімді етеді. Корпоративтік жады жұмыстан шығып кететін мамандардың білімін жоғалтуға мүмкіндік бермейді. Ол кәсіпорынның әртүрлі көздерінен алынған деректердің ақпараттық және білімнің үлкен көлемін сақтайды. Олар әртүрлі формада ұсынылған, атап айтатын болсақ, мәліметтер базасы, құжаттар және білім базасы. Корпоративті жадының екі деңгейі бар: анық және жасырын білім. SM жүйелерінің қызығушылық себептері: ол кәсіпорын қызметкерлері қажетті ақпаратты іздеуге көп уақыт жұмсамайды, жетекші және ең білікті қызметкерлердің тәжірибесін тек өздері пайдаланады. Құнды ақпарат көптеген құжаттар мен мәліметтерге қолжетімсіз, одан қол жеткізу қиын. Алдыңғы тәжірибені білмеу немесе елемеу салдарынан қымбат қателер қайталанады. SM жүйелерінің маңыздылығы: сонымен қатар пайдаланылмайтын және ескірген білім сайып келгенде ескірген және пайдасыз болып қалады. Сонымен қатар айналым капиталы болмай сақталған ақша құнсызданғанға дейін өз құнын жоғалтады. Керісінше, таратылатын, сатып алынатын және алмасатын білім жаңа білім қалыптастырады. Осылайша кез келген автоматтандыру жүйесі корпоративтік білімді сақтау мәселелеріне әсер етеді. Нақты SM жүйелері оның алгоритмдерде бизнес процестерге және технологиялық сипаттамаларды білдіртпеу орнына осы құнды ресурсты сақтай отырып айқындау жасайды. SM іс жүзінде деректерді автоматтандыруды игерген компаниялар үшін автоматтандырудың келесі деңгейін ұсынады. Интеграцияланған жүйені құрғысы келетіндер үшін жақсы бастама болып табылады. Бірінші деңгей материалдық немесе ақпарат деңгейі. Бұл ұйымның құжаттарында хабарламалар, хаттар, мақалалар, патенттер, бағдарламалар және тағы басқа түрінде табуға болатын мәліметтердің бірі. Екінші деңгей жеке немесе жасырын ақпарат деңгейі. Бұл жеке тәжірибемен тығыз байланысты жеке білім. Ол тікелей байланыс арқылы көзбе көз білім алу процедуралары арқылы берілуі мүмкін. Бұл жасырын білім шешім қабылдау мен басқаруда маңызды болып табылатын практикалық білім. Корпоративтік жады желілерін әзірлеу кезінде келесі кезеңдерді бөлуге болады. Жинақтау, мұнда ақпараттың стихия және жүйесі жинақталу. Екінші, білімді алу, жинақталған білімді алу, яғни. Үшінші, құрылымдау. Бұл кезеңде негізгі ұғымдарды бөліп көрсету керек. Максималды көрнекілікке өзгерту мен толықтырудың қарапайымдылығына ие ақпаратты ұсыну құрылымын жасау керек. Формализация – құрылымдық ақпаратты машиналық өңдеу форматында, яғни деректердің білімді сипаттау тілдерін ұсыну. Және бесінші, қызмет көрсету процесі білімді өңдеудің үш процесін білдіреді. Формальды білімді түзету, ескірген ақпаратты жою, пайдаланушы қажет ақпаратты түзеу үшін білімді сүзгілеу. Онтология маңыздылық болмыс білімін анықтайтын термин. Онтология термині жасанды интеллект зерттеулерінде табиғи тілдерді өңдеу үшін қолданылса, кейіннен білімді ұсынуда қолданыла бастады. 1990-шы жылдардың соңынан бастап онтология ұғымы ақпараттың жасанды қолданыстарында интернеттегі ақпаратты іздеу үшін және білімдерді басқаруда қолданыла бастады. Онтология семантикалық желі жобасының негізгі элементтерінің 3W желісінің жаңа даму сатысы ретінде қарала бастады. Онтология бұл концептуализациямен бірге қолданылатын формальды анық дәл анықтама. Онтология термині ең алғаш Томас Грубердің жұмыстарында пайда болды. Бұл жұмыста ол интеллектуалды жүйелер мен адам арасындағы байланысты зерттеді. Онтологияның негізгі элементтері: экземпляр, ұғым, атрибут және қатынас. Экземпляр немесе индивидтер онтологияның негізгі төменгі дәрежелі компоненті болып табылады. Экземплярлар физикалық объектпен қатар абстракт объектілер де ұсынады. Сонымен қатар онтология нақты объектілерді де бола алады. Бірақ та онтологияның да негізгі мақсаты объектілердің классификациясы болып табылады. Сонымен қатар
қосылады. Ұғым немесе класстар, абстрактылы топ, жинақтар мен объектілердің тобы. Олар өз экземплярды немесе басқа класстарды қоса алады. Онтологияның класстары салу ұғымының қатынасы бойынша иерархияны, яғни таксономияны құрады. Атрибуттар онтологияның объектілерінде атрибуттар болуы мүмкін. Әрбір атрибуттың аты мен мағынасы болады және олар ақпаратты сақтау үшін қолданылады. Онтологияны сипаттау тілі онтологияны кодтау үшін қолданылады. Формальды тіл осыған ұқсас бірнеше тілдер бар. OWL Web Ontology Language 13 W стандарты, семантикалық бекітулер үшін RDF және RDFS генетикалық ретінде жасалған тіл, кейф логика үшін синтаксис негізінде құрылған цик жобасында қолданылатын онтология. Бұл ашық еркін онтология редакторы. Корпоративтік жады басқару үшін OMS корпоративтік жадының автоматтандырылған жүйелері бар. Олар білім жинап басқарып отыру керек. OMS бірінші деңгейі нақты білімнен және екінші деңгейі сараптамалық жүйелер форматында бекітілген жасырын білімнен жұмыс жасайды. Және де OMS-тің негізгі функциясына әртүрлі дерек көздерден ақпаратты орталықтандырылған және құрылымдық ақпаратты қоймаға жинау және жүйелі ұйымдастыру болып табылады. Назарларыңызға рахмет.